Аллах адамдарды сонымен жаратқан адамдық тума болмыстың фитраның сипаттары. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям былай деген. Бес нәрсе адамдық тума болмыстан, фитрадан. Сүннетке отырғызу, хайтан, жыныстық мүшелердің айналасындағы түкті қыру, тырнақты қысқарту, қолтық асты түктерін жұлып тастау және мұртты қырқу. Әрі адамдық тума болмыс сипаттары бұл жыныстық мүшелердің айналасындағы түкті құру. Оны истихтат деп аталуының себебі онда темір қолданылады. Әрі ол ұстара не бәкі болуы мүмкін. Әрі түкті қырмай-ақ арнайы жасалған түк түсіргіш заттарды пайдалану арқылы да кетіруге болады. Сүннетке отырғызу. Әрі ол әрбір ер адам үшін міндетті болып табылады. Ал оны туылғаннан кейін 7-ші күні жасау сауапты іс болады. Өйткені бұл оның тез жазылып кетуіне және сәбидің кемел жағдайда өсуіне дұрыс ықпал етеді. Мұртты құру және оны қысқарту. Қысқарту дегеніміз оны көркем және таза болу үшін және кәпірлерге ұқсамау үшін барынша қысқарту. Тырнақтарды алу немесе қысқарту. Әрі бұл нәрсе тырнақтарды көркем етеді және олардың астына жиналатын ластықтарды жояды. Қолтық асты түктерін жұлу, яғни оларды жою, әрі оларды жұлып тастау, немесе қырып тастау, немесе басқа да әдіспен жою сүннет болып табылады. Өйткені осы арқылы тазалық пен жағымсыз істің болмауына қол жеткізіледі. Әрі осы бес сипатқа сақал қою, мисуақ пайдалану, мұрын мен ауызды сумен шаю, және саусақ буындарын жуу жатады. Ол саусақтардың сыртқы жағындағы буындар, өйткені олардың арасында кір жиналады. Әрі сондай-ақ кіші және үлкен қажетті өтеген соң нәжіс шығатын дене мүшелерін жуып тазалау. Мүминдердің анасы Айша анамыздан Аллаһуа разы болсын, Аллаһ елшісінің былай дегені жеткізілген. 10 нәрсе фитрадан: мұртты құру, сақал қою, мисвақ қолдану, мұрын сумен шаю, тырнақты қырқу, саусақ буындарын жуу, қолтық асты түктерін жұлу, жыныстық мүшелердің айналасындағы түкті құру, зәр мен қиыршығатын орындарды жуу, ауызды сумен шаю.